знаете мою позицию. За спиной Ельцина нет тех дел, кроме разрушения, конечно. Үлкен мекемелермен жасаған істі мүмкін Қарағанды да, Теміртауда жасармет. Онда бізге ешқандай митал керек жоқ болады. Ұлтын таңдауды жаздырған кезде ешқандай қымсынбай қазақ деп жазылған. Әй, мынау бір қазақтың қалбитіма бір деме деп. Кейін о кісіге деген құрметі, о кісіге деген қошеметі шексіз болды. Назовите хоть одно обещание съезду, которое вы выполнили, когда шли в президент. Әттең, ол өз елінде қызмет еткенде деген өкініш әр қазақтың жүрегінде болса керек, себебі 4 жасынан көршілес Ресейде жүріп, қарапайым қызметкерден губернатор лауазымына дейін көтерілген жалғыз қазақ сол еді. Амангелді Төлеевті тек қазақ қана емес, күллі Ресей мақтан етеді. Қазақтың қаймағы саналатын ірі бастылар оңтүстіктің жүрегі Шымқалаға бекер жиналған жоқ. Қазақтың бір туар азаматы, Ресей халқының өзі мойындаған саяси тұлға Амангелді Төлеевтің атын дәріптеуге келді. Оның ұстанымы ауру асқынып кеткен жүйені емдеп, құтқарудан тұрды. Борис Николай, судя по вашему докладу, вы прилично оторвались от реальной жизни. Глубокого анализа нет. В моем понимании, многие вещи просто или вам не так трактуют, или вы действительно не хотите понимать. Қалың орыстың алдында Ресей президенті Эльцинге қарсы шығып, өз талаптарын ашық қоя білген губернаторды халқы сол мінез үшін жақсы көрді. Ол әділ сөйлеп, адал іс тындырды. Ресейдің үлкен Кемер қаласын 20 жыл тырп етпей басқарды. Облыстық халық депутаттар кеңесінің 2014 жылғы желтоқсан айында оған халықтың губернатор атағын беруі, 2015 жылғы қыркүйек айында өткен сайлауда халықтың 97%-ның қолдап дауыс беруі осының айқын көрініс еді. Саяси тұлға 80 жасына қарағанда өмірден озды. Ормандай орыстың ортасында бір жапырақ 4 жасында барған қазақтың баласы бүкіл Ресей мемлекетін билеуге дейін ұсыныс жасаған халқы. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл деген сөз адал жан. Оның ұлы бабасы бейбарыс. Алау елде 8 жылдығын атап өтіп отырмыз. Ресейдің Кемер қаласын 20 жылдай басқарған саяси тұлғаны кезінде Ресей Федерациясының президенттері Ельцин, Путин, Медведевтердің өзі тағайындаған, халық бір емес 3 рет қатарынан губернатор етіп сайлаған. Жаңағы барлық экономикасы құлдырап жатқан. Ылғи шахтерлердің жаңағы забастовкасы, көтерілісі, жалақы төленбей, зейнетақы төленбей, нанның өзі талонмен берілетін. Келгенде мен айтқан болған, сен қалай жұмыс істейсің? Мынау дағдарыстан қалай шығара аласың? Бұл мүмкін емес қой. Мынау шахтерлердің жаңағы көтерілісін сен қалай нетесің деп. Сонда айтқан, ең бірінші, мен ойлаймын, сен осы басшы болсаң, елдің мүддесін ойлайтын адам болуың керек. Кузбасста өзі башлық еткен 20 жылда көмір өндіруді 240 миллион тоннаға жеткізіп, Ресей әлемдегі 3-ші орыннан бірақ шыққан болатын. Советтік дәуірмен салыстырғанда көмір өндіру 2,5 есеге артты. Мынау Ресейдің 92-ші жылдары экономикалық жағынан құлдыраған кезде ол өзінің экономикалық бағдарламасын ұсынады. Елді басқарып отырған Ельцин оны ескергісі келмейді. Соған ол кісі қатты ашынып, халықтың алдына ашық айтатын болады. Мынау президенттің ұстанып отырған бағыты дұрыс емес. Соған мынандай бағытта жүрсек, біз елді аштыққа ұшыратпаймыз дейді. Бірақ лауазым иелері көңіл бөле бермеген екен, ол халықты шығады. Халық бұны тікелей қолдайды. Бұл нағыз халықшыл, отаншыл адам. Оның жүзі де таза, қолы да таза, ары да таза адам. Ол 3,5 миллионға жуық халқы бар өнеркәсіпті өңірді өте сауатты басқара білді. Халық оның губернаторлық кезеңін Кузбастың алтын дәуірі деп атап кеткен. Мұнда жетістікке ол көмір өндірісін реформалап, жекешелендіре білгеннің арқасында жетті. Соның нәтижесінде Ресей экономикасы жанданды. Құлдырап тұрған Кузбастың тұрмысы түзеліп, жұмыссыз қалған шахталарға қайта жан бітті. Өзі сол шахтерларға шығып, далада отырған каскаларын тарсылдатып, барып сөйлесіп, мен сіздерге уәде берем. Ол өзгермесе, мен кетем. Ештеңе істей алмаса, мен кетем. Соған сеніңіздер, маған уақыт беріңіздер деп. Сөйтіп, өзі
сол кісілерді көндірді. Аман Төлеев Ресей президенттігіне дейін үміткер болған жалғыз қазақ. 1991, 1996 және 2000 жылдары қатарынан сайлауға түсті. Алғашқы сайлауда оны жақтап 6 миллион ресейлік дауыс берсе, екіншісінде өз кандидатурасын сайлауға 3 күн қалған кезде өз еркімен қайтарып алды. Үшінші түскен сайлауында ол тағы бір биікке көтерілді. Сол жылғы 12 маусымдағы дауыс беру қорытындысы бойынша 6,81% дауыс жинап, 6 кандидаттың арасынан Борис Ельц, Николай Рыжков және Владимир Жириновскийден кейінгі 4-ші орынға ие болуының өзі оған деген халықтың сенімін көрсетеді. Я не верю ни президенту, ни правительству, ни Верховному Совету. И поэтому я настаиваю, что нужно выборы сделать. Пусть придут порядочные люди, которым я верю. Оқсы Қазақстанда президент болса кезінде біздің Қазақстан ерекше бір үлкен мемлекет болар еді қазір. Неге десеңіз, оқысының адалдығы, қарапайымдылығы, қалыпты жақсы көргені, меніңше бүгін енді ол үлкен кітап жазу керек, оны зерттеу керек, бүкіл қазақтың арасында тарату керек. Аман Молдағазыұлының қазаққа шарапаты көп тиді. Алдына келген қазақты құшақ жая қарсы алып көмегін аямады. Соның бірі кәсіпкер Марат Әскенұлы. Ол Аман ағаның кітабының шығуына көзі тірісінде ықпал еткен. Өзі сол 1992 жылда былай еске алды. 1992 жылы кім Светлана Жакеевна Жалмағанбетова, ол кезде облыстың орынбасары, маған звонит етті. Аман Гумирович Төлеев кітабын шығара алмай отыр, жұмыссыз қалды. Президенттікке шыққаннан кейін оны жұмыстан шығарып тастады Ельциндер. Сосын мен барып ақшаны дипломатқа салып Москваға ұштым. Содан кейін келіп көмекшісіне бердім. Ол айтады, жазып алайын атыңызды, жөніңізді, телефоныңызды. Мен айтамын, ештеңе жазбаңыз. Айтыңыздар, біз қазақтар мақтан тұтамыз бұндай тұлғаны. Бүкіл басқа ұлттардың арасында бірінші болып патшалыққа президенттікке шыққан орыс несі империясының. Сондықтан шүйде айттым. Содан кейін барып сол ақшаға бірінші оның кітабы шықты. Ол өзге елде болса да өз жұрты үшін әрдайым бүйрегі бұрып тұрды. Соның бір дәлелі Өзбекстан жерінде Әйтеке би бабамыздың ескерткіш кешенін салуға қаржы жетпей жатқанда ол ойланбастан осы іске ықпал етті. Сол жұмыстың басы қасында жүрген дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы төрағасының орынбасары Зауытбек Қауысбекұлы арда азаматтың жақсылығын айтып, тауысу мүмкін емес дейді. Өзбекстанда Нұрата дейтін қасиетті жерде 380 жылдығы өтті Әйтеке бабамыздың. Мен осыдан 15 жыл бұрын елші болып жүргенде сол жерде 7 азаматтың басын қосып сүйіп кесене көтергенбіз. Кейін ол кесенені үлкен кешенге айналдырайық дедік. Мешіт соғайық, айуан соғайық, музей соғайық деп. Бірақ ақшаны қайдан аламыз дегенде Аманкелді ағамызға хабарластық. Мен қосылам деді. Сөйтіп қазіргі Нұрата Әйтеке бабамның кешенінде мына қазіргі тұрған мешіт соған үлкен үлес қосқан біздің Аманкелді ағамыз. Ол ма? Мәскеудегі бір мектептің атауын қазақтың қаһарман батыры, қолбасшы Бауыржан Момышұлының атына беруде, оған биліктегілерді көндіруде оның көзсіз ерлігі еді. Бәукен Бауыржан Момышұлы 100 жылға, сол кезеңде 100 жылға толған жылы еді. Барып Путин ол кезде премьер Ресейдің. Сосын Лужков дейтін Юрий Михайлович Москва қаласының мэрі сол кісіге барып келісіп сөйтіп бәуекең өзі көзі көрген Волоколамский шосседе 70 жылдық ескі мектепті сол кісінің күшіменен бәуекең атын бердік. Сонда ескі мектеп естейміз дегенде Братлы оған Әлия Молдағұлова батыр апамыздың екі мектебіне 1 миллион доллар салып, Мәскеудің ең керемет екі мектебінің деңгейіне жеткізді.
Мәскеуде Алматы атты бүгінге дейін жұмыс істеп тұрған метроны білушмедіңіз. Оның да бұлай аталуына Амангелді Төлеевтің бірақ ауыз сөзі жеткілікті болған. Ақылдасып, Москвада бір метроны атын берейдер. Братеева дейтін метро елді соғылып жатқан кезеңі Амангелді ағамызның абыройменен сол метроның атын Алматы қаласын атын берді. Шет жерде жүріп, өз ұлтының мерейін үстемету екінің бірінің қолынан келмес. Оның бұл батырлығы Бейбарыс Сұлтаннан берілсе керек дейді. Бірнеше рет депутат болған Қуаныш Айтаханов. Бейбарыс Сұлтанында мысалы 800 жылдығын тойлатып отырмыз. Міне сол сияқты қазіргі заманның бұл Бейбарысы деп айтсам мен қателеспеймін Аман Төлеев туралы. Шет жерде жүріп, өзінің ұлтының мерейін өсіріп, қазақ деген қандай азамат, қандай ұлт болады, оның қазақтан шыққан азаматтар қандай болады дегенді бүкіл Ресейге танытқан. Біз қазір Аманмен мақтанамыз, Аман Төлеевпен. Бұл жиында оның бала кезінен дана кезіне дейінгі естеліктер айтылды. Соның ең тәттісін Оразгүл Асанғазы айтса керек, Амангелді Төлеевтің жасына жетпей мектепке қабылданғанын баяндап берді. Бұл кісі мектепке 6 жасында бар. Мектептің директоры, класс жетекшісі қабылдамаймыз. Ресейдің заңы солай. Мектепке 7 жасынан қабылданады деп. Ешқандай шешесіз де аманда оқығысы келіп тұр қабылдамай. Сосын бір уақытта Құдайырым жаңа класс жетекшісінің аузына бір жаман сөз қалды. Ә, қайтып алам балаңды 7 жасар балалармен бірге. Түк білмейтін деп. Сол түк білмейтін деген сөз аманның намысын қоздырып жібереді. Тұраттағы бар білетін тақпағын, бар білетін ертегісін, бар білетін жаңағы нелерін айтқан кезде мұғалім сылт етіп отырып, маңдайынан сүйіп, 6 жасар аманды мектепке қабылдайды. 2018 жылдың 1 сәуірінде Ресей президенті Владимир Путин Төлеевтің отставкасын қабылдады. Экс-губернатордың айтуынша, оның облыс басшысы қызметінен кету туралы шешімі Кемеровадағы Зимняя Вишня сауда орталығында 60 адамның өмірін қиған өрттен кейінгі оның жалғыз дұрыс шешімі болды. Арда азаматтың атынан Шымкентте халықаралық конференция өткізу де бекер емес. Оның ата-бабасы осы жерде жатыр. Жалпы аманды мұнда өткізіп жатқанымыздың себебі бар. Өйткені оның ата жұрты, аталары, әкелері осы өлкеде жатыр, дүниеден өткен. Ол әкесін тапқаннан бері осы өлкеменен байланысты үзген емес. Сонда өз арманы болып еді. Қазақ бір жұдырықтай болу керек деген. Сол енді өлсе де, өз өлсе де, оған кісінің мына сезімі, ойы өлмеді. Бәріміз осы жерге келіп, басымызды қосып, бірімізді біріміз құшақтасып, амандасып, құтты болсын айтып жатырмыз. Халықаралық жиынның маңызы да сол. Ресей президенттігіне дейін үміткер болған қазақтың біртуар азаматының еңбек жолын үлгету. Жиынға оның замандастары мен Ресейдің Қазақстандағы елшісі де бой көрсетті. Одан өзге 27 ғылым докторы, 12 академик, 31 ғылым кандидаты, 3 Қазақстанның еңбегері, мәжіліс және облыс қала мәслихатының 21 депутаты қатысты. Екі елдің лауазымды тұлғалары ақылдаса келе, Аман Төлеевтің есімін Ресей көшелерінің біріне беріп, ескерткіш орнатуды қолға алатындарын жеткізді. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев, адал адам дегеніміз жақсы қасиеттерге ие болып, адал еңбек ететін және табысқа адал жолмен жететін адам деді. Әрбір адам адал азамат деген атқа лайық болса, елімізде әділ қоғам орнайды деген. Ал осындай талапқа сай болып, жат жерде жалындай жарқырап көрінген Амангелді Төлеев дәл сондай тұлға болды.